Ау? Балық па? Балық па, апай? Ауыр, бірақ суға батпайды. Балық судың ішінде жүреді Е, ғой. Батпайды ғой, по факту. Жоқ. Шығып кетеді. Не ол? Просто шықса, өлетін біледі десе. Жауап жоқ па? Олар суға шығып Жоқ. Атымен не? Айта берейін ба? Жоқ. Айта беріңіз. Айта беріңіз, иә. Ауыр, бірақ суға батпайды. Мұз. Су дедің ғой сен, айтпадың. Ой, Айша. Келесі. Екі рет тегін беріледі, үшіншісін сатып аласың. Не ол? Е, айтсам. Иә, біз айттыңыз. Не ол енді, а? Скип айтып қоясыз. Е, айтып. А, жауап? А, ой, не алдық па, не біз оны? Вот это слабый. Жоқ. Ақша. Е, жоқ, жоқ, жоқ. Айтқан сияқты еді, атып. Екі рет тегін беріледі саған, үшіншісінде сатып аласың. Акция. Акция. Бір бәле еді ғой. Айтқан едіңіз ғой, жауабын, апай. Айттым, е, айтқан едім. Или ойланып келген деген осындай да. Или сол. Екі Сол ше. Екеуін тегін берді, біреуі бір бәле деген. Бұл айтпаймын.